Таңертең телефон оятады. Тіс тазалағанда да смартфон шұқылаймын. Таңғы ас телефонсыз өтпейді. Және мына жерде де. Электронды көмекші қоғамдық көлікте де керек болады. Себебі жол ақысын төлеймін ғой. Кітап оқимын, ойын ойнаймын. Немесе мазаны алатын адамдардан оқшауланамын. Ассалаумағалейкум. Телефон керек па? А че? Нормальный телефон. Смартфон көлікте де пайдалы. Мекенжай терсең, навигатор өзі апарады. Қараңыздар, мен сіздерге қазір жақын маңдағы жағармай бекетіне қалай тез баруға болатынын көрсетейін. Қап, мынаған не болды? Телефон сынса, жөндеп алуға болады. Не получится сделать. Все. Не сможем. Онда жаңа телефон сатып алсам болады, бірақ қайсысын таңдасам? Бұл телефонды алатын болсаң, мен саған чехолды сыйлыққа берем. Телефон ровный, отвечаю слово пацана. Стив Джобстың мирасын алу керек қой. Вообще iPhone. Мүлдем тыңдама. Нормальный телефон мынау Android. Мынау телефонның біреуіне Шаршадым. Енді не істеймін? Ал ең дұрысы Қазмаркет KZ арнасындағы тек бүгін айдарын тұрақты түрде жібермей көріп жүрсеңіздер болғаны. Біздің басты мақсатымыз біріншіден қазақша контентті дамыту және де сіздерді қиын да қызықты техника әлемімен таныстыру. Қазақша сапалы контент сіздердің алдарыңызда. Сондықтан да каналға жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Алғашқы шығарылымды жіберіп алмау үшін мына жердегі қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Көріскенше. Сау! Сау! Нормально, нормально.